Сәлем, достар! Егер де сіздерге осындай тізімдегі телефон нөмірлерін өшіру туралы бұйрық келетін болса және де тез арада өшіру керек болатын болса, онда сіздерге ең қажетті және ең оңай жолын үйрететін боламын. Ол үшін бізге Ctrl F пернесін бірге басамыз. Ашылған терезеден «Найти» деген жерге телефон номеріміз 8-ден басталса 8, 7-ден басталса 7 деп жанына жұлдызша қоямыз. «Заменить на» деген жерге ештеңе жазбаймыз және де «Заменить все»ні басатын болсақ, бізде жаңағы 8-ден және 7-ден табылған телефон нөмірлерінің барлығын бос орынға, яғни жоқ қылып жібереді. Осы функция әлі әрі жылдам, әрі ең оңай жолы деп ойлаймын.